Халқа қызмет көрсету орталығында Қазақстан халқының тілдері күні қарсаңында мерекелік іс-шара өтті. Онда мекеме қызметкерлері мен өнерлі қонақтар әр тілде ән шырқап шағын концерттік бағдарлама ұсынды. Кейін барлығы мерекелік мол дастарханнан дәм татты. Концерт бір қарағаннан тамаша көңілгі сыйлайды. Қожаберген жырау атындағы 6-шы орта мектептің өнерлі оқушылары өздерінің орындауында жиылған қауымға қаза халқының бейін ұсынды. Барлығы жақсы көңілкімен өтіп жатыр. Оқушылардың бейі, әні барлығы өзіміздің көңілімізден шықты. Жалпы айтқанда осындай мерекелер көп өткенін қалаймыз. Әр түрлі тілде. Осыдан кейін Қазақстан халқы ассамблеясының өкілдері шығып татаранын тарту етті. Әлбетте бүгінгі жиында құттықтаулар мен әндер бірнеше тілде айтылды. Ең бастысы, тілдері әртүрлі болса да, жүректері ұлттардың достастығы деп соққан азаматтар бір-бірін жақсы түсінісуде. Орталық қызметкерлері өз араларында әрі келушілерге арнап, шағын болса да, шуақты концерт ұйымдастырып, айтулы күнді ерекше атап өтуді ұйғарған. Балалар жақсы өнер көрсетіп, тамаша көңіл күй сыйлады. Осындай серпілістен кейін жұмысқа білек сығалай кіріскелі тұрмыз. Бәрі өте қызықты өтті. Маған әсіресе қазақ және өзбек билер ұнады. Бүгінгі шақырылған өнерлі қонақтарға қосыла орталық қызметкерлерде барын салып көңілден шығуға тырысты. Айгүл Ысқақова да мерекелік іс-шараға қатысуға бірден келіскен. Я считаю, что данное мероприятие должно. Мұндай шараларды жыл сайын ұйымдастырып, дәстүрге айналдыру қажет деп ойлаймын. Өйткені осылайша еліміздегі ұлттар достастығын насихаттау татулықтығымызды нығайтуға септеседі. Концертті орталыққа кірген кез келген адам тамашалай алды. Соңынан барлығы мерекелік мол дастарханнан дәм татты. Данаш Хамзин, Александра Салмина, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.